Ал бас қала билігі елорда тұрғындарының 60% вакцина алған кезде ұжымдық иммунитет пайда болады деген болжам жасады. Тек осыдан кейін қалыпты өмірге қайта ораламыз, дейді Нұрсұлтан қаласы әкімінің орынбасары Бақтияр Макен. Жалпы вакцина алу бүгіннің өзекті мәселесі. Оны жақтайтындар да, даттайтындар да бар. Тақырыпты Ғабит Бөкенбай жалғайды. Жұрт коронавирустан қажыды, бірақ вирустың шаршайтын түрі жоқ. 14 айдан бері шектеулерден шаршаған жұрт қалыпты өмірді аңсайды. Бұдан әрі үйден шықпай, томаға тұйық күн кешу тым қиын. Айналаға қарасақ, вирус әлі дендеп тұр, бірақ үміт жоқ емес. Титтей құтыға құйылған сұйықтық тығырықтан шығар жалғыз жол. Бұл сөзді дәрігер ғалым атаулының бәрі қысқа күнде 40 қайталап айтып жатса да, күдік күмән басым. Международные лаборатории чуть ли не телескопом. Ресейлік спутник вакцинасын әлемнің, Европаның мен деген зертханалары микроскоппен құрамын зерттеп шықты. Олардың ойы вакцинадан мін тауып еді. Алайда сан түрлі тексерістен бұл вакцина сәтті өтті. Оның тиімділігі 97.16%. Абай Байгенжінің айтуынша, спутник вакцинасы қалыптастырған иммунитет кемі 2 жыл, тіпті өмір бойы ағзаны қорғап тұрады. Беделді ғалымның сөзі көңілге медеу. Жалпы ұжымдық иммунитет қалыптастыру үшін елордада 650 мың адам екпе алу шарт. Ал республикалық масштабта қазақстандықтардың кемі 60% егілуі керек. На сегодня в столице более 100 тысяч человек получили. Қазіргі таңда елордада 100 мыңнан астам адам вакцинаның бірінші компонентін, 16 мыңнан астамы екінші компонентін алды. Тұрғындардың ресейлік спутник V вакцинасын немесе қазақстандық Казвак вакцинасын таңдауға мүмкіндігі бар. Елордадағы әрі сауда орталықтарының бәрінде вакциналы бекеттер ашылды. Олардың саны 50-ден 100-ге дейін көбейген. Жұмысы таңғы 8-ден түнгі 12:00-ге дейін ұзартылды. Менің коронавирус госпиталінде жұмыс істеп жүргеніме 15 ай болды. Сәуірде қаңтар айына қарағанда ауру жұқтыру көрсеткіші 3-4 есеге артты. Өлім көрсеткіші 5 есе өсті. Қайтыс болған адамның туыстарынан әттең вакцина ертерек пайда болғанда, ата-анамызға екпе жасатқанда қазір аман-есен үйде отырар еді деген өкініштерді жиі естимін. Аптасына 7 күн демалсыз жұмыс істеп жүргеніне жылдан асты. Бұл біздің дәрігерлер. Денсаулық сақтау жүйесіне түсіп жатқан қазір салмақ осы жылдың ішінде еселеп артып жатыр. Біздің барлық жұмыс істеп жатқан медицина қызметкерлеріміздің бәрі шынын айтқанда қазір жаңағы физикалық жағынан да моральдық жағынан да бұл пандемиядан шаршады. Үміт бар, тек таңдау керек, ал таңдау әркімнің жеке құқы. Ғабит Бөкенбай, ұлттық арна.